видеоны тағы да қалайтын болсаңыздар, сіздер лайк басып қойыңыз. 15 лайк болса, мен әрмен жалғастыратын боламын. Біз бұл жерде 17-ге 16 ойнадық. Біз террорист емес, біз террорист емес, спецназбыз. А мына біз террористер. Бұл жақтан 17-ге 16 ойнап бастадық. Егер сіздер қаласаңыздар, мен әр видео сайын бұлардың адамдарын көбейтіп отырамын. Сонымен біз уже 2 адам өлтіріп қойдық, екеуін мен өлтірдім. Содан қарай іздейік адамдарды. Және арттан біреу атты, және міне тығылып тұр крыса. Ату керек, ату керек, ату керек. Бәрекелді, бұл мына жақтан қалай өтіп кетті сонда? Сонымен ішіне бір әрбір жалғастыра боламыз. Біз әлі бір-ақ адам өлді, ал олардан Рейнджер өлді. Бұл кетті. Кобра. Енді кобра өлмей тұр. Бұл жерде осылай ата берсеңіздер болады, өзі апарады. Ал мына жерде леопард, леопард өлді. Сонымен бұларда 7 адам ғана қалды, ал бізде әлі 14. Біз әлі 2 есе көп, және де артынан келіп түстік, және де енді ата берейік басынан. Басынан кетті тигр, және де мынау рок. Енді химиясы әзірге оларына қойды. Және де тағы атпаса да, және арт жиырма атқан ол да кетті. Және олар 2 адам, бізде 14 адам. Біз қазір өте сенімді түрде жеңіске жеттік. Ал мына жақта міне картаға соңғы екеуі қалды. Тоғызыншы өлтір. Бәрекелді, біз бірінші орында, екінші орында Крашер. Бірден нөл есеп. 10 раундқа шейін ойнайтын боламыз. Кім бірінші 10-ға жетсе, сол жеңеді. Есеп бірден нөл. Бізде оружие алайық, бізде оружие пистолет алуға болады, пышақ алуға болады, дробовиктер, пистолет, пулеметы, автомат, винтовка және де пулеметтер, және мынау, ана қарулы жарақтар, керек жарақтар. Біз бұл жерде автоматтың ішінен не алсақ болады? АК-ны алайық, АК жетпіс төрт М. Және басталды. Бізде бірден нөл, біз жеңіп алдық, және бізде екі режимде болады бұл жерде. Екінші режимге ауыстырсақ та болады. Біз бірінші режимге атса бердік, бірінші режимге атса берген дұрыс. Және қарсыласып жүр, бәрі келіп қойды, және ата берейік жылдам. Бұлардың уже үшеуі қырылып қалды бізден. Аллигатор, бәрі келді, ат, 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 рок кетті, және стрикер, алиен екеуі бірден кетті ғой. Ат, давай, давай, ат, ат, бәрі келді, жас қыз, жас қызды өлтірді. Және қауіпті енді леопард келді. Енді 17 ғана жанымыз қалды. Біз қазір өліп қалуымыз мүмкін қауіпті. Бұл жерде 5 адам қалды қарсыластардан. Бізде әзір 15. Біз олардан 3 есе көппіз әзірге. Енді бұл жерде қай жерде болуы мүмкін? Мен машина барлап келген дұрыс сияқты, бірақ мына жақта тұр екен біреу. Яғни крысаға тұр екен бұл жерде. Крысаға тұр екен. Жерде шторм болды. Болды, бұлар алға қарай алған. Бәрі кетті. Бір-ақ адам қалды. Соңғы адам қалды. Бұл соңғы адам қай жерде болуы мүмкін енді? Енді оны іздейміз енді. Қазір мына жақта болуы мүмкін, бұл жерде тығылып отыруы мүмкін біреу өзі қалғаннан кейін. Мына ішіне кірейік. Бұл жерде бірінші этажда ешкім болмайды, және екінші этажға шығып тығылып отырады. Бұл жерде де ешкім жоқ. Бәрі атып тастады, бәрі келді. Біз жеңдік бұл жерде. Екіден нөл есеп. Біз 20 адам өлтірдік, осы уақытқа шейін және бір рет бос өлген жоқпыз. Міне және бұл жақта ақша, міне жеті мың жеті жүз доллар бізде, бұл жақта он бес мың долларға шейін барады, жеті жүз доллардан басталады. Есеп екіден нөл. Адамдар осы жерде жиналды көрінсе, міне келді бәрі. Өлді бәрін, және тағы тез өлтіріп бастадық бұл жақта енді. Бізде жан жақтан қыса бастайды енді бұл. Леон. Леон өте жатыр, оқ тез кетіп жатыр, уже жас қыз бәрі өлді міне. Біз қарап өте жатырмыз, мына жақта болып қалуы мүмкін. 8 адам қалды бұларда қазір, ал бізде әлі 16. Бізде бір-ақ адам өлді, ал бұларда почти бар. Біреуін ала алмай жатыр. Өлді ол, және біз бесеу енді, азайып жатыр бұлар. Бесеуінің бәрін аяқтау деймін. Та басына жібереміз осыны. Сон кетті, аллигатор кетті. 3 адам қалды. Мына жақта болатын шығар, мына жақтан іздеп көрейік. Қайда екен? Жоқ, бұл жерде жоқ. Ай, мына жерде болып қалатын шығар, соңғы 2 адам қалды. Бұл жерде жоқ сияқты соңғы қарағанда. Түсіреді, міне, мына жақта болып жатыр соғыс. Өлді, ит те өлді, док. Және де біз бұл жерде 30 адам өлтірдік, және де әлі бір рет өлген жоқпыз. Есеп 3-0 біздің пайдамызға әзірге. Біз әрбір видео сайын бұл жақта террористерге жоқ дегенде 2-3 адамнан қосып беріп отыратын боламыз. Және соңында бір өзіміз қалатын сияқтымыз ғой. Осы бір өзіміз қалсақ не болады? Вообще қырылатын сияқтымыз ғой. Келесімен өтізе берейік, бәрекелді, біреу кетті уже. Ей, қауіпті. Ай, крашер. Крашер ол жерде өлтіріп тастады бізді. 14-15 қалды бұл жерде. Жаңа раундты басып өтеді болды, бірақ сәл кішкене күте тұрайық. Біз сәл кішкене өлтіріп алсын. 13 адам қалды, және де новый раундты баса салайық. Бәрекелді, есеп қазір бізде 4-0. Тез өтіп жатыр раундты, біз тез жеңіп жатырмыз. Және кішкене оружие алайық бұл жерде. Оружие бұл жолы винтовкасының ішінен осы мынаны алайықшы. Снайпер алыстан тұрып басынан жұлмасақ қазір бәрін. Мына бассаңыздар, мына оң жақтағы кнопканы ол жақындатады. Сол жақтан бассаңыздар жақындатады. Екеуі бірдей. Мына оружиені бүйтіп айналдырып тастауға болады, былай кішкене өзгертіп. Келді мынау. Жұлдық әлен өлді. Оңғарғын десек бір 5-нөл болады ғой. Винтовкамызды алып алайық. Енді бұл жерде ешкім жоқ, бәрі таза. Бітті осымен. Стиль докты атып тастады. Есеп 5-нөл. Бізден бар болған 2 ақ адам ғана өлді. Ал олардың әлі бәрі өліп жатыр. Ешқайсысы біз жеңе алмай жатыр. Мына үстіне мініп алайықшы. Мына үстіне мініп атып көрейік. Міне алмай жатыр енді. Давай секір, секір. Ой, секір, секір. Кесе көп болып тұрмыз. 42 адам өлді, бір әрі төрт және бір қаптап келіп алыпты мына жаққа. Ата бер, ата бер, ата бер, ата бер. Ары өте мықты. Бұл жерден оқтардың керегі жоқ сияқты жерге. Үшеу қалды бұлардан. Біз бұл жерде оны пышақтаймыз деп өзіміз өліп қалдық. Ай, енді ештеңе 14-3, бәрі біз жеңетін бұл жерде білініп тұр. Есеп сонымен бізде қазір 6-0. Таза жеңіп келе жатыр қазірге енді не мықты автоматтар. Мына бұны алып салады, бірінші режим, екінші режим. Бұл жерде барайық, жоқ бұл жерде. Біз мына бір жолмен барайықшы, мына жолға көмектейік бұл жол. Бәрі өзінің точкаларын тұрып алды, және біз енді қарсыластар. Соңында бұл жерде енді рисовать етіп өлтірдік қазір. Қуайық енді арттан бұл жерде. Бізде 17 адам бар, ешқайсысы өлген жоқ, ал бұларда 6 адам ғана өлді. Соған қарағанда біз жеңеміз ау деймін бүгінгі видеода. Қаяқта, мына жақта бәрі мына жақта тұр екен ғой. Ешқайсысы өлмейді мына жақта тұрғандар. Стон доктор кетті бұл жерде. Бәрекелді, есеп 7-0. Бізден тағы да бір ақ адам өлді. Ал олардан 16 адам бәрі өлді. Олар сол жаймен жүре берейік, алмай ақ қояйық ешқандай оружие. Мына жолы тағы көмектейік бұл жерде. Артынан барайықшы, артынан. Артынан барып алып тастайық бәрін. Біз 52 ойнап жатырмыз, 50 адам өлтірдік. Бір екі рет өлдік. Қиынға тап болмай. Және де міне мына да болады. Мына соңғы төртеуі қалды ау деймін осы. Соңғы төртеуі осы жерде үшеуі қалды, екеуі қалды, және тағы щитпен біреуі қалды. Болды, біз жеңдік, және бәрі жеңдік, есеп 8-0. Біз бұл жерде 61 адам өлтіріп, бірінші орында, бірінші орында тұр, екінші орында Чарк тұр. Іздей кетіп өзіміз бұл жолы топ бастырып барайық енді. Мына үстіне мініп алып атысқан ыңғайлы негізінде. Дайынжа кетті, бәрін тез атып тастап жатыр бұл жолы. Док кетті, щитпен тұрып отыр қайтадан. Щитпен тұрған қазір тиіспей ақ қояйық. Легатордан кейін Страйкер кезекті өзі. Страйкер және де бұл жерде Арчер болды. Бәрекелді, өте таза. Бізде қазір 16 адам бар. Скулды өлтірді, және де бізде бір-ақ адам, ал оларда 16 адам бәрі өлді. Есеп сонымен 9-дан соңғы раунд болды ау деймін осы. Бірақтан кім біледі, бірақтан бұлар да қазір бізді атып тастауы да мүмкін. Біз мына жолмен кетейік бұл жол. Міне қарсыластар келсе бізді бірден 23 жанымызды кетірді. Леон өлді. Ат, бәрекелді, ат, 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 ат. Өлмей атыр ғой олар. Атсаң шын, ой, табылмай қалды. Стон кетті, Тигр кетті. Storm кетті. Кімге атса осы бұл жерде? Міне мына жақта тұр екен ғой. Қауіпті щит бар және мына бар. Кобра бізді және бұл жерде Кобра пистолетпен атып тастады. 5-5 қалдығанда бұл жерде тең. Біз әзірге бірінші орынды сақтап тұрмыз. Олардан 11 адам өлді, бізден 12 адам өлді. Енді бұл жерде қарсыластарға ұпай бергенде болатын еді. Бірақ мейлі енді есеп тоғыз. Біз әзірге жеңіп пистолет алайық және де біз щитпен көрейік енді. Жауап барайық. Мына жағы дәлдейтінді бастанса бетін жабады өзі. 11 адам өлді. Мына жақта енді, мына жақта да жоқ. Мына жақтан іздеп көрейік енді. Мына жақта жоқ, ешкім жоқ. Бұл жақта тап-таза. Қауіпті, қауіпті, щит, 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 щит. Ұстау керек, щит ұстау керек. Щит ұстап тұра берейік кішкене. Атып алсын оған. Бәрі келді, крашер келді. Сосын 3 адам қалды, соңғы 3 адам. Іздеген сол 3 адамдан. Бізде 11 адам. 2 адам қалды енді. Қазір ғана өлді біреу. Және біз кімді өлтірді? Кәне, атып жатқан сияқты өздері. Міне. Бітті, соңғы бір адам. 10-0. Бірінші орында Дос біз тұр, және екінші орында Шарк тұр, 19 адаммен, Стил үшінші орында, Халк төртінші орында, Ганна бесінші орында, Эксес Куин Черма атқан өз. Ол алтыншы орында, Пенойкс, жетінші орында, Элехант сегізінші орында, Хантер тоғызыншы орында, Волф оныншы орында, Би он екінші, он бірінші орында, он екінші орында Игл, он үшінші орында Предатор, он төртінші орында Валтер және Бірінші бұл өзіміз тұр екенбіз көкте жақын. Одан кейін Рок, әйтеуір бір бәле ақ келіп тұр бұяққа. Одан кейін Рип, 16 орында, 17 орында Рейвен, 18 орында Спайдер, 19 орында Леопард, 6 адам өлтіріп, 11 рет өлді. 26 орында Дог, 21 орында Кобра, 22 орында Скул, Скал ма, Скул ма, қандай екен. Комментарий жазып кетулеріңізді сұраймын. 23 орында Крашер, 24 орында Арчер, 25 орында Леон, 26 орында Алиен, соңғы бәріне қызылдар ау деймін. 27 орын Стон, 28 орын Тигр, 29 орын Страйкер, 30 орын Аллигатор, 31 орын Дейнджер, 32 орын Сторм, 33 орында Джаскал. Бұл жерде Дейнджер ешқандай адам өлтірмеген, 9 рет өлген. Ал кім болса, Сторм мен Джаскал екеуі адам өлтірмей, тек қана 10-оннан өліп шыққан. Бұл жерде ең көп өлген, бұл жерде 11 адам өліпті, бұл Леопард және де Крашер. Иә, 11 адам, ал ең аз өлген ол өлмепті мүлде, ол. Ол бір адам өлтіріп, ешқайсысына өлмепті. Және сонда атысқан ба, атыспаған ба? Соңғы қараған жүрді ау деймін бұл жерде тығылып. Және ең көп адам өлтірген бұл жерде біз екенбіз, 89 адам, почти 90 адам. Сонымен бұл видео бітті. Сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий жазыңыздар. А егер арнамызда бірінші рет болсаңыздар, каналға тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен бұл Досымжан. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.